Сәлем достар, бүгін сіздерге тюльпан печеньясының рецептімен бөлісетін боламын. Ең алдымен 500 грамм ұнды електен өткізіп алдым. Үстіне 200 грамм сары майды қосамыз. Онымен араластырып крошка жасаймыз. Енді үстіне 10 грамм разрыхлитель, қант, 1 жұмыртқа және 200 грамм қаймақ саламыз. Барлығын араластырып қамыр илейміз. Енді қамырымызды 40 граммнан барлығын бөліп шығамыз. Ұнға аунатып, барлығының пішінін дөңгелек етіп жаямыз. Начинкасына жарты қасық вареная сгущенканы құйдым. Барлығын дәл видеодағыдай етіп жасап шығамыз. 180 градуста 25-30 минутта пісіреміз. Мінекей достар, біздің тюльпан печеньямыз дайын болды. Өте жұмсақ болып шықты. Жасап көрулеріңізге кеңес беремін.